Я хочу прическу поправить, у меня как будто она вот так вот стоит. Сейчас, подожди, подожди. Ту, ағай, қайтып істейінші. Баса беремін. Оқушылар бір бірімен ұйымшыл, досшыл, бауырмал екендігі таңғалдырды. Ютуб бар екені. Мында түскі үзіліс уақыты бір сағат. Түскі үзіліс уақыты таңғалдырды. 45 минуттық үзіліс таңғалдырды. Обедке үзіліс бір сағаттық. Мында интернат бар. То, что душ есть. Все дружелюбные, все друг другу друзья. Тут очень хорошие учителя. Тут вообще очень крутой вайб. Химия и биология. Химия, биология. Это английский. Ну, наверное, английский. Наверное, это английский. Алгебрадан қиналамын. Алгебра, геометрия. Геометрия шығар. Тарих. Алгебра. Қиын деген сабақ ол алгебра. Мен үшін әзірше алгебра. Мен үшін тарих қиын. Алгебра және геометрия. Алгебра, ағылшын. Алгебра, геометрия, сосын тарих. Білім сапасы жоғарырақ. Сабақтар өте күрделі және өте көп. Бұнда үй тапсырмасын көп береді. Үй жұмысын көп береді. Үй тапсырмалары көбірек беріледі. Үй жұмысы көп береді. Үй тапсырма көп береді и қиындау сабақтар. Сабақтар. Учителя на более понятном языке объясняют. Тут есть столовая как и для интернатовских, так и для городских. На прошлой школе мы здесь заходили просто так, а тут надо ID-карточки, а также тебя встречает директор и учителя. Здесь к тебе все относятся с уважением, ученики сами приходят к тебе, чтобы познакомиться. Мұғалімдердің түсіндіретіні. Шкафчиктар, ID-карточка ұнады. Менің жаңа достарым. Новенькийлармен араласу ұнады. Маған апайлардың сабақ беруі ұнады. Андай қосымша сабақтар солар. Мындағы үлкен класстардың көмектесетіні. Сыныптағы қыздар. Гуляша Кенесова, она хорошо по истории преподает и все объясняет прям. Гуляйша Кенесовна и Гульмира Ушапаева. Мне очень нравится Гуляша Кенесовна. Ну, наверное, Тұрлыбек ағай, Сауле Ахмеджановна и Гульнара Айпуна. Ну, наверное, Гуляша Кенесовна, Сауле Ахмеджановна, Гульмира Ошакбаева, Тұрлыбек ағай. Дүниежүзі тарихы. Аяжан апай. Аяжан апай, Айнар апай, Әсел апай. Самал Байымбетова. Аяжан апай. Тарих апай, Аяжан апай. Әсел Талғатқызы және Самал апай. Аяжан апай және Самал апай. Аягүл Ермұратовна. Аягүл Ермұратовна. Самал апай, Аягүл Ермұратовна, Асылзада Каженовна. Все.